Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Екінші сынып қазақ тілі сабағына қош келдіңіздер. Бүгінгі сабақты жүргізетін мен Есенқабылова Салтанат. Қадыр Мырзали, ана тілің арың бол. Ана тілің біліп қой, еркіндігің теңдігің. Ана тілің біліп қой, мақтанышың елдігің. Ана тілің арың бол, ұятың боп тұр бетте, өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте. Оқушылар, алдымен алдыңғы білімімізді еске түсірейік. Ол үшін берілген ақпараттардың дұрыс-бұрыстығын бірге анықтап көрейік. Сөйлем аяқталған ойды білдіреді. Дұрыс. Сөйлемдегі сөздер бірге жазылады. Бұрыс. Сөйлемдегі сөздер бөлек жазылады. Сөйлемнің бірінші сөзі бас әріппен басталып жазылады. Дұрыс. Сөйлемнің соңына тыныс белгісі қойылмайды. Бұрыс. Хабарлы сөйлем дегеніміз бірдеңе жайында хабарлау мақсатымен айтылған сөйлем. Дұрыс. Хабарлы сөйлемнің соңына сұрау белгісі қойылады. Бұрыс. Барлықтарың тапсырманы дұрыс орындадыңдар деп ойлаймын. Оқушылар, енді бірге жұмбақтың жауабын тауып, жаңа тақырыбымызды анықтап көрейік. Ойды аяқтап орақ тұрады, жауап сөз қалап тұрады. Жауабымызды тексерейік. Сұраулы сөйлем. Бүгінгі біздің тақырыбымыз сұраулы сөйлем болмақ. Бүгінгі сабақта сұраулы сөйлем туралы білетін боласыңдар. Хабарлы сөйлем мен сұраулы сөйлемді ажырата аласыңдар. Хабарлы сөйлемді сұраулы сөйлемге айналдырасың. Оқушылар, енді тапсырма орындайық. Сурет бойынша хабарлы сөйлем құрастырыңдар. Құраған сөйлеміңді сұраулы сөйлемге айналдырып жаз. Хабарлы сөйлем. Азамат тәртіпті бала. Сұраулы сөйлемге айналдырамыз. Азамат қандай бала? Арман сынып ережесін сақтамады. Сұраулы сөйлемге айналдырып көріңдер. Оқушылар, барлықтарың хабарлы сөйлем құрастырып, құраған сөйлемдеріңді сұраулы сөйлемге айналдырдыңдар деп ойлаймын. Ендеше видеоны барлығымыз тамашалап, сұрақтарға жауап берейік. Дана, саған мына өлеңді оқып берейінші. Жарайды, таңертеңнен ойнайтын, ойынға бір тоймайтын. Марал деген баланың сұрағы жоқ қоймайтын. Жаңбыр қалай тұр құйып, неге сыйды күн күйіп? Аспан неге көкпеңбек, таулар неге тым биік? Керемет, Алина. Марал қандай сұрақ қойды? Жаңбыр қалай тұр құйып, неге сыйды күн күйіп? Аспан неге көкпеңбек, таулар неге тым биік? Балалар, бұл сұрақтарға сендер жауап беріп көріңдер. Оқушылар, бұл сөйлемдер қандай сөйлемдер? Біз сұрақты не үшін қоямыз? Сұрақты жауап алу үшін қояды екенбіз. Осыдан қандай ереже шығаруға болады? Кәнекей, ереже шығарып көріңдер. Шығарған ережелеріңді төмендегі ақпаратпен салыстырып көріңдер. Жауап алу мақсатымен айтылған сөйлемді сұраулы сөйлем дейді. Сұраулы сөйлемнің соңына сұрау белгісі қойылады. Барлықтарың дұрыс орындадыңдар деп ойлаймын. Ендеше өзімізді бас бармақ әдісі арқылы бағалап өтейік. Тамаша, сұрақтарға жауап бере алдым, ереже шығара алдым. Жақсы, сұрақтарға жауап бере алдым, бірақ ереже құрастыру қиындық туғызды. Орташа, өз пікірімді толықтай айта алмадым. Ендеше келесі тапсырмаға назар аударайық. Мәтінді менімен бірге түсініп оқыңдар. Ақтелпек кемпірқосақтың суретін салғысы келді. Ол дереу ақ қағазбен бояу қарандаштарын алып сурет салуға кірісті. Кенет, осындай кемпірқосақ бола ма екен? Деген біреудің дауысы естілді. Ақтелпек бұрылып қарап еді, ешкім көзіне көрінбеді. Ал қабырғаға күн сәулесі түсіп тұр екен. Амансың ба, балақай? Бұл менмін, күн сәулесімін. Сенімен сөйлесіп тұрған. Сен кемпірқосақты дұрыс бояған жоқсың. Қалай бояу керек екенін сен қайдан білесің? Себебі кемпірқосақты жасайтын менмін. Сонда қалай? Сен ақсың. Ол болса түрлі түсті ғой. Мен әншейін сырт көзге ғана ақ болып көрінемін. Ал шын мәнінде менің бойыма бірнеше түс тоғысқан. Қызыл, қызыл сары, жасыл, көк, көгілдір және күлгін. Оқушылар,
Мәтіндегі хабарлы және сұраулы сөйлемдердің оқылу ырғағын салыстырыңдар. Мәтіндегі сұраулы сөйлемдерді теріп жаз. Кәнеки, мәтінде кездескен сұраулы сөйлемдерді бірге тексеріп көрейік. Осындай кемпір қосақ бола ма екен? Амансың ба балақай? Қалай бояу керек екенін сен қайдан білесің? Сонда қалай? Барлықтарын қатесіз жаздыңдар деп ойлаймын. Өзімізді жетістік баспалдағы арқылы бағалап өтейік. Бірінші, мәтінді түсіндім, бірақ тапсырманы толық орындай алмадым. Екінші сатымыз, аздап қателестім. Жоғарғы шыңымыз, мәтінді түсіндім, тапсырмаларды орындай алдым. Тапсырманы орындап көрейік. Хабарлы сөйлемдерді сұраулы сөйлемдерге айналдырып жаз. Толқын кітапханадан кітап алды. Толқын кітапханадан не алды? Ол көп оқиды. Сұраулы сөйлемге айналдырамыз. Кім көп оқиды? Әжесіне ертегі оқып берді. Кімге ертегі оқып берді? Оқушылар барлықтарың хабарлы сөйлемді сұраулы сөйлемге айналдыра алдыңдар деп ойлаймын. Ендеше сергіту сәтін жасап, бір сергі балайық. Мен өлең жолдарын оқимын, ал сендер іс-әрекетпен орындаңдар. Қолдарыңды көтеріңдер бір дейік, көп отырып, қатты шаршап жүрмейік. Қолды создық, басты бұрдық екі деп, қозғалыспен әрбір адам жетіледі. Алға артқа қарадық та үштедік. Тағы жаңа жаттығулар істедік. Түсірейік қолды 4 пен 5 айтып, отырайық, енді көңілденді марқайтып. Барлығымыз сергіп қалған болсақ, ары қарай тапсырмаларға назар аударайық. Сәйкестендір. Мектеп бізді жазуға, оқуға, санауға және қоршаған әлем туралы барлығын білуге үйретеді. Бұл үшін мектеп ережелерін орындау керек. Суреттерге қараңдар, ережелермен сәйкестендіріңдер. Алғашқы суретіміз басқа оқушыларға бөгет жасама. Екінші сурет, жауап бергің келсе, қолыңды көтер. Үшінші суретіміз, мұғалімді мұқият тыңда. Оқушылар, сендер тағы да қандай мектептегі тәртіп ережелерін білесіңдер. Мектептегі тәртіп ережелерін құрастыра аласыңдар деп ойлаймын. Ендеше сабағымызды қорытындылау үшін хабарлы және сұраулы сөйлемдерді салыстырып көрейік. Оқушылар, сендер хабарлы және сұраулы сөйлемді бір-бірінен ажырата аласыңдар деп ойлаймын. Хабарлы және сұраулы сөйлем, сөйлем. Хабарлы сөйлемнің соңында нүкте қойылады, ал сұраулы сөйлемнің соңында сұрау белгісі қойылады. Хабарлы сөйлем бірдеңе жайын хабарлау мақсатында айтылған сөйлем. Сұраулы сөйлем жауап алу мақсатында айтылған сөйлем. Барлықтарың жауаптарың менікімен сәйкес келді деп ойлаймын. Үй тапсырмасы 40-шы жаттығу 93-ші бет. Ендеше оқушылар 3-2-1 әдісі арқылы сабағымызды қорытындылайық. Сабақтан алған 3 маңызды ақпаратты, қиындық келтірген 2 мәселені, сабақта ұнаған бір жағдайда SMS арқылы пән мұғалімдеріне жолдаңдар. Сонымен қатар сабақта орындаған барлық тапсырмаларыңды пән мұғалімдеріне жіберуді ұмытпаңдар. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар.